Сәлеметсіңдер ме, балалар? Балалар, бүгінгі білім беру саласы таным, іс-әрекеттің түрі, математика негіздері тақырыбымыз белгілі бір себептермен жиынтықтарды қалыптастыру. Балалар, бүгін сендермен әртүрлі тапсырмаларды орындайтын боламыз. Олар әртүрлі заттармен, элементтермен, олармен жиынтықтарды қалыптастыратын боламыз. Балалар, қанеке, слайдқа назар аударыңдаршы. Слайдтың сол жағында 5 балық және 4 құс орналасқан. Балалар, енді келесі слайдта не көріп тұрсыңдар? Дұрыс айтасыңдар, балалар. Дөңгелек. Дөңгелек үлкен бе, кішкентай ма? Әрине, балалар, дөңгелек үлкен. Балалар, енді осы дөңгелектің оң жағына құстарды, сол жағына балықтарды орналастыруымыз керек. Балалар, айтыңдаршы, жиынтықтағы барлық элементтер тірі ме? Дұрыс айтасыңдар, балалар. Екі жақтағы жиынтықты қосқанда тірі жиынтықтар шығады екен. Балалар, айтыңдаршы, барлық жиынтықтағы элементтерді қосқанда неше болды? Дұрыс айтасыңдар, балалар. 9. Балалар, сендерге тапсырма. Мына жерде не көріп тұрсыңдар? Әрине, балалар, шеңбер көріп тұрсыңдар, иә? Үлкен шеңбер және оның ішінде орналасқан кішкентай шеңбер. Балалар, қарандаршы, осы үлкен шеңбердің ішінде кішкентай шеңбер орналасқан, иә? Осы кішкентай шеңбердің ішінде сендер қандай жиынтықталған элементтерді көріп тұрсыңдар? Неше элемент бар екен? Дұрыс айтасыңдар, балалар, 3 элемент бар екен. Балалар, енді айтыңдаршы, қанша жиынтықталған тірі жаратылыстар бар екен? Әрине, 4. Дөңгелектің бірінші бөлігіне жиынтықталған құстарды орналастырамыз. Екінші дөңгелектің ортасына тірі жаратылыстарды орналастырамыз. Барсындар, енді орнымыздан тұрып, бір сергіп алайық. Қанеке, барлығымыз орнымыздан тұрамыз. Қолымызды оңға, солға бұрамыз. Екі қолды белімізге қоямыз. Бір отырып, бір тұрып, бір демалып аламыз. Үлкен шеңбердің ішіндегі екінші шеңбер, одан кішірек көгілдір түсті, одан кейінгі ең соңғысы сары түсті екен. Балалар, қарындаршы, шеңбер қалай қызық орналасқан? Балалар, бұл тапсырмада ыдыс аяқтарды сары дөңгелектің ішіне, ал ойыншықтарды көгілдір түсті дөңгелектің ішіне орналастыруымыз керек екен. Балалар, айтыңдаршы, жиынтықталған ыдыс аяқтың элементтері неше болды? Дұрыс айтасыңдар, балалар. Әрине, 3. Балалар, жиынтықталған ойыншықтардың саны қанша болды? Дұрыс айтасыңдар, 2. Жарайсыңдар, балалар. Балалар, бүгінгі тапсырмаларды өте жақсы орындап шықтыңдар. Келесі кездескенше, сау болыңдар.